Быйыл Түркістан облысының құрылғанына 4 жыл толды. Осы қысқа уақыт ішінде өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы жақсарып, барлық салада өсім сақталған. Бұл туралы Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев орталық коммуникациялар қызметінде хабарлады. Облыс әкімі ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмалары аясында өңірдің әлеуметтік-экономикалық әлеуетін көтеру бағытындағы жұмыстарға тоқталып, жоспарларымен бөлісті. Түркістан облысы құрылғалы бері 4 жыл уақыт өтті. 2018 жылмен салыстырғанда осы 4 жылда облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуының оң үрдісі айқын аңғарылды. Атап айтқанда, жалпы өңірлік өнім көлемі 1,6 есе артып, 2,8 триллион теңгеге жетті. Өнеркәсіп өнім көлемі 1,6 есеге артып, 707,8 миллиард теңгеге жетсе, ауыл шаруашылығы өнімі 1,7 есеге артып, 906,5 миллиард теңгені құрады. 823,8 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліп, 2018 жылмен салыстырғанда 2,1 есеге өсті. Облыс бюджетінің көлемі 1,7 есеге артып, 970,3 миллиард теңгені құрады. Атқарылған жүйелі жұмыстардың нәтижесінде биылғы 5 айда оң өсім сақталды деп атап өтті Өмірзақ Шөкеев. Түркістан облысының индустриялық аймақтарында жалпы құны 32 миллиард теңге құрайтын 44 жоба іске қосылды, нәтижесінде 2368 жұмыс орны ашылды. Кәсіпкерлік талатын болсақ, өңірде 150 мыңға жуық шағын және орта бизнес субъектілері жұмыс істейді. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша 43 миллиард теңгеге 315 жоба мақұлданды. Бизнес жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша 2,5 миллиард теңгеге қолдау көрсету жоспарланып отыр. Бұл екі бағдарлама үкіметтің шағын кәсіпорындарға арналған. Біз бұл екі бағдарламаны пайдалану жөнінен бірінші орынға шықтық қазір. Соның арқасында шағын және орта бизнесті қолдау шараларының арқасында өндірілген өнім көлемі 47%-ға өсіп 1 триллион 200 миллиард теңгені құрап отыр. Түркістан облысында биыл 5 айда ауыл шаруашылығында 199,3 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 101,2% құрады. 2021 жылдың 5 айында 170,3 миллиард теңгенің өнімі өндірілген болатын. Бұл ретте өңірде жаңбырлатып және тамшылатып суғару, өзге де жаңа технологияларды батыл енгізудің пайдасы тиіп жатыр. Қазіргі таңда Түркістан қаласы аумағында азық-түлік белдеуін қалыптастыру аясында құны 34,3 миллиард теңге құрайтын 5 серпінді ірі инвестициялық жоба жүзеге асырылуда. Азық-түлік бағасы бойынша ол тұрақты мониторингті біздің облысымыз жалпы 10-12 орындарда келе жатыр. Жалпы тұрақты деп айтуға болады азық-түліктің бағасы. Ол үшін біз тұрақтандыру қорына 3,5 мың тонна тауар сатып алдық. Тағы да қосымша жақында бюджеттен 1 миллиард теңге бөліп, мынау сауда жүйелеріне сол қаржының арқасында кредит беріп, соның арқасында бағаны тұрақтандырып, бір фиксированный, бір белгілі бір деңгейде ұстап отыруға келісім шарт түзіліп жатыр. Түркістан облысында туризм саласына тартылған инвестиция көлемі 2021 жылы 102 миллиард теңгені құрады. Бұл көрсеткіш бойынша республикада бірінші орында. Түркістан тарихи және мәдени мұраға бай. Түркістан Кентау қалалары мен Отырар, Ордабасы, Бәйдібек аудандары бағытында тарихи танымдық туризмі, Сарыағаш курорты аумағында емдік сауықтыру туризмі, Түлкібас, Төле би, Қазығұрт аудандарында экологиялық туризм түрлері қарқынды дамып келеді. Қасқасу туристік рекреациялық кешені туристік саланы дамытудың 2019-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының өңірлік маңызы бар туристификациялау картасының топ 50-іне енгізілген деді өңір басшысы. Жыл басынан пайдалануға берілген тұрғын үйдің жалпы алаңы қазір 191 мың шаршы метр, былтырғы кезеңмен салыстырғанда 17%-ға асты. Жалпы биылғы біздің межеміз 855 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі деп отырмыз. Ауыз суға келетін болсақ, 21 жылы 8 елді мекенде су құбыры қайта жаңартылды, 20 елді мекенде жаңа ауыз су құбыры тартылды. Нәтижесінде қазір елді мекендердің санымен санағанда 85% елді мекендер толығымен қамтылған, ал адамның санымен санағанда 1,937,000 адам 94,5% ауыз сумен қамтылған. Біздің межеміз 25 жылға дейін 100% сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету.
Түркістан қаласын дамытудың екінші кезеңі шаһардағы 4 аумақта жүзеге асырылуда. Бірінші аумақ әуежай аумағы. Мұнда 12 жоба қолға алынады. Оның ішінде 100 орындық қонақ үй, жеміс бағы, 50 гектар жерге жылыжай, 10 мың бас ірі қара бордақылау кешені, 1200 бас тауарлы сүт өндіру фермасы салынады. Екінші аумақ әкімшілік іскерлік орталығында 57 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Халықаралық теннис орталығы салынды. Мұз сарайының құрылысы жүруде. Ат спорт кешені, демалыс орындары және денсаулық сақтау нысандары, инженерлік инфрақұрылымы да салынбақ. Сондай осы аумақта жалпы 4,8 миллион шаршы метр тұрғын үй салып, 46 мың пәтерді пайдалануға беру жоспарланған, деді Өмірзақ Естайұлы. Сондай өңірде мектеп тапшылығын шешу үшін қарқынды жұмыс атқарылған. Былтыр елімізде салынған 200 мектептің 50-ге жуығы Түркістан облысында бой көтерген жеткізді. Ордабасы ауданының дәрігерлері Түркістан облысы бойынша алдыңғы қатарда. Орталық аурухана жаңартылып, жаңа құрал-жабдықтар толығып, емдеу ісі ілгерілеп отыр. Аудандағы ақ халаттылар аудан орталығында төл мерекесін атап өтті. Ордабасы аудандық орталық аурухана бір ауысымда 500 емделушіні қабылдауға мүмкіндігі бар. Аурухана құрамында бір аудандық орталық аурухана, тағы бір аудандық емхана, бастапқы медициналық санитарлық көмек көрсететін 3 мекеме бар. Сонымен қатар 8 дәрігерлік амбулатория, 22 фельдшерлік акушерлік бекет, 16 медициналық бекет жұмыс жасауда. Аудан бойынша жалпы 1400-ге жуық денсаулық сақтау саласының мамандары бар. Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі күніне орай білікті мамандардың еңбегі ескерілді. Алқалы жиында аудан әкімі орынбасары ашты. Біз сіздерді қашанда құрметтейміз. Басымыз ауырып, балтырымыз сырдаса сіздерге барамыз. Әрбір азамат жаңағы өмірде әртүрлі қызмет жасайды. Ауырады, басқа қылады міне. Соңында мынау денсаулығына байланысты болған кезде мынау дәрігерлерге жүгінеміз шынын айтқанда. Сондықтан мынау дәрігерлердің орны біздің өмірімізде ерекше, жаңа айтқандай адамның арашасы. Енді сіздерді мына алдымызда көптеген қиыншылықтар өтті. Кешегі жылдары мынау пандемияның салдарынан көптеген азаматтар өкінішке орай өмірден өтті. Көптеген азаматтарды мына өздеріңіздің қолдауларыңызбен, өздеріңіздің емдеріңізбен мына өмірден алып қалдыңыздар. Міне сол қиыншылықтың бәрі өткердік, алдымызда жақсы күндеріміз көп болсын. Шара барысында озат қызметкерлерге мемлекет басшысының, денсаулық сақтау министрінің және облыс аудан әкімінің алғыс хаттары мен төс белгісі табысталды. Қызметкерлерден бөлек осы салада тер төккен ардагерлер де қошеметтен құр қалмады. Солардың бірі 46 жыл өмірін медицинаға арнаған Қалмұхамед Батырханов. Ол Отырар ауданында 10 жыл, Ордабасы ауданында 30 жыл қызмет еткен. Ордабасы ауданында учаскелік ауруханалардың бас дәрігері болып қызмет істеген. Ардагердің еңбегі ескеріліп, денсаулық сақтау министрінің еңбек ардагері төс белгісін алды. Әрине, денсаулық сақтау саласы өте ауырда қиын салай түсінген адам өйткені ол адамның өмірі мен соның денсаулығына жауапкершілікпен қарайтындығында. Бұл сала әрине өте қиындықты басынан кешірді деп айтуға болады. Әсіресе мынау егемендік алған жылдары қиыншылықтар болды, реформалар жүріп жатты. Ол реформалардың бәрі әрине осы адам өміріне деген қайта жаңғырту, жаңарту мәселесіне байланысты болды. Қиыншылығы сол дәрі жетіспеді, жатын орындарда тамақтында жету жетіспеуі, жатын төсектерінде жету жетіспеуі осы сияқты мәселелер болды. Ордабасыдағы халыққа медициналық көмек беретін ауруханада 186 жоғарғы буынды дәрігер мен 711 орта буын мамандар бар. Тұрғындарға қалтықсыз қызмет жасау үшін құрылым бойынша 51 емдеу профилактикалық мекемелері халыққа қызмет етеді. Олардың медико-санитарлық, емханалық, клиника-диагностикалық және жедел медициналық көмек көрсетумен қатар 280 төсек орынды тәуліктік стационар және емдеу мекемелерінде 100 төсек орынды күндізгі стационар қызмет көрсетеді. Жалпы көрсеткіштер бойынша ордабасылық дәрігерлер алдыңғы қатарда. Ордабасы аудандық медицина бірлестіктері негізгі көрсеткіштердің бәрі облыс көрсеткіштерінде алдыңғы қатар десек болады. Оған енді мына біздің медицина қызметкерлерінің осы халықтың өзінің денсаулығы деген жауапкершілігінің арқасында жеткен жетістіктер деп ойлаймыз.
Алда мемлекет белгилеген үлкен медицина саласына жүктөгөн міндеттер бар, бағдарламалар бар. Енді ол жұмыс арғай өз жалғасын табады. Сол себептен барлық медицина қызметкерлерін облыс, аудан, республикада халықты өз денсаулығына жауапкершілікпен қарайтын халықты мен осы мерекесімен құттықтаймын. Салтанат шарада медицина мамандарына концерттік бағдарлама ұсынылды. Түркістан облысының маңдайалды әншілері жауапты қызметкерлерге әннен шашу шашты.